Биыл жемқорлар бюджетке 47 миллиард теңге шығын келтірді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 7,5 есе көп. 43 миллиард теңге шығын қызметін асыра пайдаланғандардан келсе, 186 миллион теңге алаяқтық жолмен алынған. Ал пара алумен ұсталғандардан мемлекет 978 миллион теңге шығынданған. Бүгінде 44,5 миллиард теңге өз еркімен қайтарылды. Бұл қаражат әлеуметтік салаға жұмсалады. Нақтырақ айтсақ, жемқорлардан тәркіленген ақшаға бірнеше мектеп салынады.